Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін біз әдебиеттік оқу пәні бойынша 4-ші сыныпқа арналған 1-90 жиынтық бағалау тапсырмаларын бірге орындайтын боламыз. Зейіндерің ашылсын. Келесі бақылау жұмыстарын және өзге де сабақтарды жіберіп алмас үшін каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. 1-90 нұсқа. Орындалу уақыты 40 минут. 1-ші тапсырма: тыңдалым және айтылым. Мәтінді мұқият тыңда. Мәтіннің тақырыбына сүйеніп, берілген оқиғаның дамуына болжам жаса. Жасаған болжамыңның себебін түсіндір. Біздің отанымыз Қазақстан. Сіз қай елден келдіңіз деп сұрады бірде менен француз жазушысы Мәскеуде жолыққанда. Қазақстан Республикасынан. О, мен Қазақстанды білемін. Қандай үлкен ғажап ел. Оның жеріне 5 Франция сыйып кетер еді. Иә, дедім мен мақтанышты сезіммен. Қазақ даласы Келінді Алтайдың Атырауға дейін созылады. Қазақ жері алтын мен күміске, темір мен көмірге, мұнай мен газға аса бай. Біздің егістікте бидай мен күріш, сұлы мен тары, аппақ қардай ақ мақта да өседі. Көлеміне көз жетпес. Басқалардан шырынды алма, алмұрт өріктереміз. Білім алушының ықтимал жауабы. Мәтіннің кейіпкері сұхбаттасына өз елінің атақты тұлғалары, халқының ерекшелігі, мемлекеті туралы мақтанышпен әңгімелеп береді. Себебі мәтіннің бастапқы бөлімінде кейіпкердің өз елінің табиғатын сипаттаған тұстары берілген. Оның сөзінен еліне деген мақтаныш сезімі байқалады. Кез келген ықтимал жауаптар қабылданады. 2-ші тапсырма. Суреттерді пайдаланып, тыңдалған мәтінге сәйкес әңгіме құрап айт. Көріп отырсыңдар, балалар, бұл суреттен біз Қазақстан жерінің кең байтақ табиғатын, жаңа қаланы, жер көлемін, онда әртүрлі ұлт өкілдерін, салт дәстүрін бейнеленген. Білім алушының ықтимал жауабы. Қазақстан Республикасы тәуелсіз мемлекет. Жерінің үлкендігі жағынан дүние жүзінде 9-шы орында. Жері шежірелі, кең байтақ, жан-жануарлар мен өсімдіктерге өте бай. Елімізде дүние жүзіне танымал адамдар өте көп. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Елімізде әр ұлт өкілдеріне өмір сүру үшін жан-жақты жағдай жасалған. Барлық ұлт өкілдері өздерінің салт дәстүрін, ұлттық тілін, дінін, киімдерін сақтап қалған. Білім алушының ықтимал жауабы. Қазақстан Республикасы тәуелсіз мемлекет. Жерінің үлкендігі жағынан дүние жүзінде 9-шы орында. Жері шежірелі, кең байтақ, жан-жануарлар мен өсімдіктерге өте бай. Елімізде дүние жүзінде танымал адамдар өте көп. Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Елімізде әр ұлт өкілдеріне өмір сүру үшін жан-жақты жағдай жасалған. Барлық ұлт өкілдері өздерінің салт дәстүрін, ұлттық тілін, дінін, киімдерін сақтап қалған. Тапсырманың мазмұнына сәйкес баламалы жауап қабылданады. Тақырыпқа сәйкес болжам жасайды. Оқылым. 3-ші тапсырма. Мәтінді түсініп оқы. Тапсырмаларды орында. Қоңыр күз, күн көзі көрінгенімен ауа салқын. Есік алдындағы жиде әбден піскен. Көрші үйдегі әжей кішкентай Нұргүлді шақырды. Келе ғой Нұргүл, жидені теріс. Бір өзім үлгере алар емеспін, биыл өте көп салыпты, деп Нұргүлді демдақ жанына үйіріп алды. Әрине әжей, көмектесемін, деп Нұргүл үлкен тостаққа жидені теріп сала бастады. Жиде ағашының қол жетер жеріндегі өнімін екеулеп әп-сәтте теріп алды. Сонан соң әжей жиде ағашының қолымен сілкіп қалды. Жиделер жерге топ-топ етіп түсе бастады.
О, әже, жиденің бәрі түсіп қалды. Уақыты болды. Күн сумай жинап алу керек. Міне, екеуміз ешбір қиналмай қапты да толтырдық, деп әже риза көңілін жасыра алмады. Нұргүл жиде тергенмен еш шаршаған жоқ. Көрші үйдегі әжейдің айналайын, Нұргүл, болмаса бұл жидені түгел теріп алу қайда? Нұргүл қарағым, қолғанат боп қалыпсың, деген жылы сөздері көңілін өсірді. Мынау сенің сыбағаң, Нұргүл, үлкен қыз бол, деп батасын берді әжей. Әженің алғыс сөзінен Нұргүлдің мереге тасыды. Әжейдің қолынан тостақ толы жидені алып, үйіне қарай томпаңдап жүгіре жөнелді. Бірінші тапсырма. Мәтіннің негізгі ойына сәйкес болатын мақал-мәтелді анықтап белгіле. Жақсылық еткен алғыс сорады. Екінші, мәтінге тақырып қой. Қолғабыс, көрші әжеге көмектесу, бата алу. Үшінші тапсырма. Нұргүлдің шаршамай жұмыс істеуіне не себеп болды? Көрші әжейдің айтқан жылы сөздері көңілін өсірді. Өзінің әжеге көмекші бола алғанына қуанды. Төртінші тапсырма. Төртінші абзацтағы мереге тасыды деген сөз тіркесі қандай мағынаны білдіреді? Жаз. Қуанды, қуанышқа бөленді. Бесінші тапсырма. Мәтін бойынша кейіпкердің мінез құлқын немесе іс-әрекетін бағалайтын сұрақ құрастыр және жауап бер. Сен кейіпкер туралы қандай ойдасың? Нұргүл қандай бала? Кейіпкердің іс-әрекеті саған қандай сезім туғызды? Мәтіннің кейіпкері өте адал, еңбекқор, үлкенді сыйлайтын бала. Нұргүл өзінің шаршағанына, жасының кішілігіне қарамастан әжеге көмектесіп, оның айтқан жылы сөздеріне қуанып жүрді. Білім алушының ықтимал жауабы. Үйіне қуаныштан жүзі бал-бұл жанып жеткен Нұргүлді анасы мен кішкентай бауырлары қарсы алды. Нұргүл қолындағы тостақ толы жидені анасына ұсынды. Бауырлары піскен жидені таласа жеп мәз-мейрам. Нұргүл болса, көрші әжеге жиде теруге көмектескенін, ол кісінің бата бергенін айтып, тауса алмай жатыр. Анасы қызына мерлене қарап басынан сипады.